Assalamu alaikum dostlar, kaldarınız kalay. Bugün biz 1990 жылы шыққан В паутине страха деген керемет кинону айтып береміз. Ескі кино болса да керемет түсірген екен. Ондай болса, басынан аяғына дейін көрейік, кеттік. Кино басында Джерри деген фотограф жігітті көреміз. Ол қайықпен келе жаттады. Судың жағасында оны дәрігер зерттеуші Джеймс Аттертон деген кісі қарсы алады. Олар бұл орман жаққа келгені бекер емес еді. Джеймс ерекше жәндіктерді іздеп жүреді. Мүмкін ел көрмеген тіршілік иелерін тауып алатын шығармыз деп қалады. Тікұшақ пен орман жаққа бара жатыр. Содан бұлардың барлығына жергілікті тайпадағы индей жігіт жол көрсетіп жүреді. Осылайша керекті жерге жақындағанда әлгі тайпадағы жігіт жолды көрсетіп, әр қарай мен бармаймын деп қорқынышын білдіреді. Қалғандары кетіп бара жатыр. Содан Джерри бүйенің торына түсіп қалады. Кішкентай болса да көп еді. Джерри айғайлап кетеді. Достары жетіп келіп тыныштандыруда. Осыдан кейін Джерри бұл жердегі үлкен торды суретке түсіріп алады. Ғалымдар болса өздерімен бірге арнайы түтін шығаратын құрылғыны әкеліпті. Джеймс ғалым соны іске қоса бастайды. Қазір көресіңдер дейді. Түтін болса төбеге көтеріледі. Біраздан кейін қаншама жәндіктер төбеден түсе бастайды. Көбелегі бар, және оның ішінде құс жегіш бүйелер де бар. Болмаса басқаша «Чорная вдова» дейді ғой. Бірақ бұлардың бәрі тірі еді. Джерри оларды суретке түсіре бастап еді, содан біреуі тірі болғасын Джерри оны езіп өлтіріп тастайды. Алайда ғалым Джеймс ұрсып ескертеді. Мүмкін бұл біз зерттеп көрмеген бүйелер шығар, ал сіз алдыңызда оны езіп тастадыңыз дейді. Басқаларын банкаға сала бастайды. Алайда бір бүйе қалып еді, оған бұл түтін әсер етпеді. Ол ағаштардың арасынан төменге қарай түсіп, мына адамдардың әкетіп бара жатқан заттарына секіреді. Бұл ең үлкен алып анасы еді. Кейін ғалым бүйелерді зерттеп жатады. Қасында Джерри тұр. Басын айналып тұр деп қояды. Оған ғалым, сіз шаршадыңыз, барып демалыңыз деп қалады. Джерри жақсы деп палатаға барып дәрішеді де көрпеге жамылып демала бастайды. Осы кезде бұның палатасына, көрпе астына жаңағы бүйе кіріп кетеді. Джерри бірдеңе сезіп көрпені аша бастаған еді. Бүйе оны шағып алады. Кенет бірден Джерри қатты қиналып көз жұмады. Біраздан кейін адамдардың біреуі Джерриге келіп оны оятпақ еді. Алайда оның мерт болып жатқанын байқайды. Ғалым Джеймс келіп соны растайды. Артынан Джерридің денесін табытқа салып, туған ауылына апарыңыздар деп қалады. Осы кезде табыттың ішіне жаңағы алып бие кіріп кетеді. Мұхитты тау тасты кездіп, ақыры бұл кісінің денесін Канайма деген өзінің ауылына әкеледі. Көліктен денесін тасымалдаушы арбаға салып, оны мәйітханаға кіргізеді. Кендал деген медқызметкер қарсы алады. Ол денені көріп шошып кетеді. Бірден Зик деген адамға қоңырау шалады. Біз жерлеуді ашық табытта өткіземіз деп едік қой, бірақ мынау дене бұндайға жарамайтын сияқты дейді. Осы кезде табыттың ішінен әлгі бие ақырындап шыға бастайды. Сөйтсе денесіндегі бүкіл қанды сорып алыпты. Бие сыртқа шығып осы жерден кетпекші болады. Алдынан ит пен мысық шығады, бірақ екеуі де қорқып қашып кетеді. Бие далаға шыққан еді, оны бір құс көтеріп алып кетеді. Бірақ кейін жерге құлайды. Бие оны да өлтіреді ғой. Осы кезде маңайда тұрған бір үйге Дженнинг әулеті көшіп келеді. Олардың ұлдары америкалық футбол ойнап допты жан жаққа лақтыра бастағанда добы тура бүйенің қасына келеді ғой. Бірақ бүйе оған тиіспей тығылып тұрады. Ол әкесіне өліп қалған құсты айтады. Балақай болса жетіп келіп, мен үлкен бүйені көрдім деп әкесіне айта бастайды. Әкесінің есімі Росс. Ол да бүйеден жаман қорқады. Дәл мен сияқты. Кәнекей анамызға көрсетейік дейді. Молли деген әйелі шығады. Балақай болса бүйені айта бастайды. Бірақ ол доптың ішінде басқа кішкентай бие жүреді. Молли болса, ойбай, бұл бие керісінше бізден қорқады ғой, өте аянышты дейді. Алайда бұл да жай анау мынау бие емес еді. Бағанағы қара бие осы отбасының сарайына кіріп кетеді. Тура сол кезде сарайға бұлар келіп, Молли әлгі кішкентай биені осында жібере салады. Түнге қарай әлгі кішкентай бие мен алып аналық бие бір-бірімен кездесу жасайды. Келесі күні Росс осы ауылдағы жұмысына келеді. Жас қызметкер дәрігер еді. Алайда бұл жердегі кәрі шал өзінің орнын бергісі келмейді. Росстың заманауи қолданатын ем түрін де мойындамайды екен. Дәрігердің есімі Сэм. Содан Росс жұмысынан шықса, жергілікті шериф көлігінің дұрыс тұрмағанына айыппұл салып тұр.
Рос болса, мен бір минутқа келдім ғой дейді. Дәрігер едім дейді. Осы кезде Маргарет Холлинс деген беделді жас үлкен әйел келіп, айыппұл қағазын жыртып тастайды. Ол енді осы жас дәрігер Росқа көрінбек шекен. Сол себепті Росты барынша қолдап, оған көмектесіп жүреді. Арасында бұл әйел Росқа келіп көрініп жүреді. Ростың әйелі Молли болса, сәл болса да фотограф еді, өзінің фотоаппаратын алып, сарайдың ішін суретке түсіре бастайды. Содан алып торды көріп таңғалады. Бұны жасаған әлгі кішкентай бие деп ойлайды. Осыдан кейін Молли бұны Росқа айтады. Сарайдың ішінен керемет көрініс көрдім, қарап шықшы деп қалады. Бірақ Рос биеден жаман қорқады ғой. Ақыры Молли көндіреді. Қорқып болса да Рос сарайдың ішіндегі сатыға көтеріліп торды қарап жатады. Бір кезде бір ағаш сынып қалып, бетіне егеу құйрықтың өлі денесі құлайды. Рос! Ты не ушибся? Рос жерге құлап айғайлап шошиды. Екеуі де сыртқа шығып кетеді. Осы кезде бізге қаншама жұмыртқаларды көрсетеді. Екі түрлі биенің қосындысынан пайда болған кішкентай жүгірмектер сыртқа шыға бастайды. Артынан бұл ауылда шағын той болады. Қонақтар жүр, олардың арасында Рос пен Молли де бар. Осы арада жаңағы кішкентай биелер далаға шығып, жан-жаққа жүгіре кетеді. Қонақтардың арасындағы дәрігер Кендл өзінің көргенін айта бастайды. Алдындағы Джерридің денесін айтады. Бұндай денені бірінші рет көрдім. Бейне бір вампир қанын сорып алғандай дейді. Айтпақшы, қонақ күтіп жүрген Маргарет Холлинс еді. Қонақтар кетіп кеш батқанда Маргарет демалайын деп шешеді. Сол кезде оны бір бие шағып алады. Келесі күні Рос өзінің қаралып жүрген адамына, яғни Маргареттің үйіне барады. Үйінде оның денесін көреді. Біраздан кейін полиция қызметкерлері дәрігер шал Сэмді келеді. Олар болса, бұл инфаркт деп шешеді. Алайда Рос бұл әйелдің жағдайы жақсы деп ескертеді. Болуы мүмкін емес дейді. Бұл әйелдің қайтыс болғанына осы Рос кінәлі деп шешеді. Себебі бұл әйел осы Росқа көріне бастады ғой. Осылай Маргаретті жерлейді. Рос болса, үйдің көп жерлері шіріп жатыр деп, термиттер бар шығар деп ойлайды. Содан Делберт Маклинток деген қызметкерді шақырады. Ол осы тараққан құрт құмырсқаларды өлтіреді. Содан біраз үйді қарап шығып, ешқандай термиттер жоқ. Бұл жерде басқа нәрсе деп қалады. Артынан далада жастардың арасында америкалық футбол ойыны болады. Бұл жерге де кішкентай бие келеді. Сосын бір жігіттің каскасының ішіне кіріп кетеді. Ол бала каскасын киіп алып ойын алаңына жүгіріп кетеді. Алайда тура оған доп тигенде бие де шағып алады. Бұл бала жерге құлайды. Бәрі оны осы соққыдан құлады деп ойлайды. Алайда көз жұмғанына көп сене алмайды. Осылайша бұның да жерлеу рәсімі болады. Осы жерде де әлгі шал Росқа тисе кетеді. Сізге жазылғандардың бәрі көз жұмуда дейді. Бұған тіпті Ростың балалары да соны айтып көңілсіз отырады. Банни Бич вот говорит, что все называют тебя доктор смерть. Какие глупости, Шелли. Түнге қарай әлгі Сэм шал үйінде жаттығу жасап сосын ұйықтайын деп ойлайды. Осы кезде оның аяқ киіміне бір бие баласы кіріп кетеді. Шал аяқ киімді кигенде бие оны шағып кетіп қалады. Әлгі шал болса бірдеңе шағып алды деп биенің қашып кеткен көреді де, содан кейін көз жұмады. Кейін бірі айғайлайды. Бірден Рос, сосын Милтон деген тергеуші келеді. Рос болса Милтонға бұл шал өлер алдында кемпірі оны бие шағып алған айтты дейді. Оған Милтон енді сені кремей тұрады. Сонда Рос шалдың аяғын көрсетеді. Тістеп алынған із тұрады. Рос болса бұл тергеушіден зерттеме жүргізу үшін рұқсат сұрайды. Ол үшін алдыңғы мерт болған адамдардың денесін қабірден қазып, неден өлгенін білу керек. Уақыттар өтіп жатады, ал енді аналық бие тағы да жұмыртқаларын тасып, Ростың үйінің астыңғы жағындағы жер төлеге үй жасай бастайды. Біраз уақыттан соң керекті рұқсат алған соң Рос үлкен ғалым әлгі Джеймс Аттертонға қоңырау шалады. Бізде қаншама адамдар қайтыс болып жатыр. Біздің болжауымыз бойынша оларды бие шағып алды. Сіз ол жағынан шебер емессіз бе? Бізге келіңізші, зерттеу жүргізу керек дейді. Ауылдың аты Канайма дегенде Джеймс ойланып қалады. Таныс ауыл деп қалады. Артынан ол өзінің көмекшісі Крис деген жігітті сол ауылға жібереді. Содан Крис зерттеме жаққа келіп көз жұмған адамдардың денесін қарай бастайды. Бұлардың барлығында бүйенің тістеп алған іздері болады. Рос бұны дәлелдеп тұрып көрсетеді. Крис соны көріп әбден сенген соң ол бастығы Джеймске қоңырау шалады. Бұл жақта үлкен проблема. Үш бірдей өлікті бие шағып алыпты.
Тез арада келуңиз керек дейді. Джеймс оған: "Ендеше келемін. Маған тірі экземпляр дайындап қойыңызшы" дейді. Келесі күні Росс, Крис, шериф, тергеуші жігіт төртеуі шерифтің кабинетіне келеді. Бұл жерден де қарамақшы. Осы жерде шериф айғайлап жібереді. Қараса, сол өліп үйі ыдыста жатыр екен. Неден өлді екен деп бастар қатады. Басқа бір отбасын көрсетеді. Бұл үйде де бүйелер шыға бастап, оларды біраз шоштады. Әлгі төртеуі сол үйдің ішін қарап жүр. Бір кезде Росс пен Крис бір бүйені байқап қалады. Әлгісі атылмақшы. Екеуі бүйені алдап, үйтіп-үйтіп, Крис оны стақанмен ұстап алады. Содан әлгі шошынған отбасы арнайы қызметкер Делберт Маклингтокты шақырады. Ол үйдің ішін біраз қарайды, бірақ бүйелер тығылып қалған екен. Содан далаға шықса, бір бие кездеседі. Делберт оған уын шашады. Әлгісі өлмейді. Сол кезде Делберт оны аяғымен езіп тастайды. Да, приятель. Я крутой. Біраздан кейін Ростың жұмысына Джеймс келеді. Содан Росс айта кетеді. Бірнеше ай бұрын осында табы әкелініпті. Ішінде құрғап қалған адамның денесі болды. Демек, сіздің бүйеңіз үлкен болды. Осы ауыл туралы қайдан естігеніңізді білемін. Бұл Джерри Менлидің ауылы. Сол табытпен әлгі бүйелеріңіз еріп келді деп қалады. Менли фотограф? Да. Я думаю, один из ваших венесуэльских пауков прокатился сюда в его гробу. Осыдан кейін Джеймс ұстап алған бүйені зерттей бастайды. Нәтиже қандай? Бұл бүйе мүлдем басқаша. Екі бүйенің қосындысынан шыққан басқа бір бүйенің түрі дейді. Бұның уы өте қатты деп тексеріп көреді. Арнайы тышқанға бүйеден у алып екпе жасап көреді. Тышқан бірден өледі ғой. Бұлар таңғала бастайды. Бұлар әскерлер сияқты. Ал бәрінің бастығы генералы өзінің ұясында отыр дейді. Бір кезде әлгі Делберт келеді. Ол да бүйе көргенін айтып, аяғымен езіп тастаған айтады. Джеймс артынан морг жаққа бара кетіп қалады. Артынан бізге әлгі майытханадағы шал мен оның әйелін көрсетеді. Бұларды да біраздан кейін бүйелер шағып тастайды. Джеймс болса, майытханаға бармас бұрын Нолидің түсірген суреттерін көріп қалады. Бұл қайда түсірілді деп сұрайды. Сонда шериф ескі сарайда дейді. Джеймс сонда кеттік ендеше сарайға барамыз деп қалады. Росс, Крис, Делберт бәрі майтхана бастығы Кендалға келеді. Олардың да өлі денелерін көреді. Шериф Джеймсті сарайға әкеліп кетіп қалады. Ал Росс, Крис, Делберт үшеуі сыртқа шығады. Сосын өлген адамдарды зерттеп қаланың картасын қарайды. Крис түсініп қояды. Олар үйлерге кезек-кезегімен барады. Ал енді ортада кім тұрады деп қалады. Центр здесь. Это ведь морг? Нет. Жилой дом. Да какой же идиот там живет? Я. Ростың үйі еді. Бірден Росс бұлармен үйіне аттанады. Әр жақта Джеймс ергіп торларды қарай бастайды. Жоқ, біліп тұр ғой, бұл жерде бие бар екен. Ол жаңағы торды қимылдатып түрте бастайды. Сол кезде оған үлкен бие атылады. Росс пен Крис екеуі үйге кіреді, ал Делберт сарайдың ішіне кіреді. Бір кезде ол сарайдан Джеймстің өлі денесін көреді. Бүйелер үстінде қаптап жүр. Росс пен Крис үйге кірсе, отбасы теледидар көріп отыр екен. Бір кезде ақырындап кішкентай бүйелер қаптап шыға бастайды. Росс болса, ақырын ғана орындарынан тұрыңдар да жүріңдер дейді. Бұлар бәрі сыртқа шығайын десе, бүйелер қаптап кетіпті. Бәрі үстіне қарай көтеріліп, шатырдың есігі арқылы сыртқа шығады. Бірақ Росс шыға алмай осында қалып қояды. Далада Делберт пайда болып, өзінің арнайы уымен бүкіл бүйелерді өлтіре бастайды. Росс болса үйдің ішінде жүріп, басқа жолдарды іздеп жатқанда, үстіңгі қабаттан құлап, тура жертөлеге құлап түседі. Сөйтсе осы жерде де бие жұмыртқасын өсіріп жатыр екен. Росс не істейім деп отырғанда тура қолына бие келе қояды. Росс шошып кетеді. Жаңағы биені күрекпен ұра бастайды. Бірақ ол күрегіне жабысып қалған еді. Тура Россқа атылмақ еді, сонда Росс оны тоқ соғатын сымға лақтырып қалады. Әлгісі тоқта жанып кетеді. Ештеңе етпейді, бұл кішісі еді. Росс болса маңайын қарап жүріп, көп жұмыртқаларды тауып алады. Бұл жердегі шараптарды жарып, солардың ұясына шашып жатқанда генералы атып шығады. Росс шошып жерге құлайды. Үстіне бөтелге қатарланған шкаф құлайды. Ал бие болса ақырында бері тормен түсіп келе жатыр.
сонда Росс оны бөтөлкемен бір береді. Содан кейін бүйеге бөтөлкелерді лақтыра бастайды. Қолына от жағатын құрылғысын алып, бүйеге от шашады. Әлгісі қашып жүр. Бір кезде ол бүйе тықылып қалады. Росс іздеп жүргенде тура үстіне атылып көйлегіне жабысып алады. Росс оны лақтырып қалады да өзі жерге құлайды. Тұра алмай қалады. Әлгі бүйе ақырындап келе жатыр. Маңайда от жанып жатыр. Сонда Росс оны таяқшамен оттың үстіне лақтырып қалады. Әлгіс болса шыңғырады ғой. Жанып жатса да Росқа атылмақшы болады. Сонда Росс оны кішкентай арбалетпен атып тура ұясына қадайды. Бір кезде көмекке Делберт жетіп келеді. Сосын өзінің құрылғысымен бүкіл бүйе жұмыртқаларды жояды. Біраз уақыт өткен соң Росс пен Молли екеуі үйінде тойлатып демалып отырады. Бір кезде үйлері қозғала бастайды. Осылайша кино аяқталады.